Алхамдулиллахи Раббил Алямин, ва нусалли, ва нусаллиму аля Набина Мухаммад, ва аля Алихи, ва Асхабихи алейкум, ва рахматуллахи, ва баракатух. Біз Риаду Салихин кітабын одан әрі оқуды жалғастырамыз, яғни осы кітаптың оразаға байланысты баптарын, яғни тарауларын. Бүгін біз осы... Ұлы кітаптың 223-ші бабы бабу әмри саими бихифзи лисанихи уа жаварихихи әнил мухалафати уал деген бапты өтетін боламыз яғни имам ан бұл тарауды яғни бұл бапты ораза ұстаушы адамға өзінің тілін және яни, дене мүшелерін біреулермен ұрысудан және біреулермен жаман сөз айтып айтысудан және осындай нәрселерден тыю тыюға әмір етілгендігі туралы бап дейді және осы бапта бірінші келтірілген хадис ән әби қала расулуллахи саллалаху алейхи вассалам әбу хурайрадан аллах оған разы болсын Аллах елсінің салаллаху алейхи уассалям былай дегені жеткізледі. егер сендердің біреулеріңнің ораза ұстаған күндерің болса онда ол ә, айтыспасын және даусын көтеріп айқайламасын ал егер оны біреу боқтаса жаман сөз айтса оған немесе оны балағаттаса немесе онымен орысып төбелесуге кіріссе ол мен ораза ұстап жатырмын деп айтсын деген хадис бұл хадисті бухари мен муслим өздерінің сахих жинақтарында келтірген келес хадис уа анху радиаллаху анху қала қала нәби саллаллаху алейхи уассалам мән ләм яда қауля зур уәл амала бихи фәлейсә лилләхи хажатун фи ән яда таамаху уа шарабаху рауаху бухари абу хурайрадан бұл хадис жеткізіледі оның пайғамбардың саллаллаху алейхи уассалам кім өтірік айтуды және сол өтірік іс істеуді ә, қоймаса тастамаса онда аллаһтың оның ә, жеп ішуді тастағаннан қаж, тастағанына қажеттілігі жоқ деп айтады бұл хадисті бұхари келтірген дейде шейх ибн мусалмин шейх ибн мусаймин осы хадистің шархында былай дейді яғни ә, имам аннауи аллах оның рахымына бөлесін бұл тарауды ораза ә, ұстаушы ә, адамға өзінің тілін және дене мүшелерін ә, сақтау керектігі туралы бұйырылған бап деп атады дейді қаулин мұхаррам дейді ал ә, осы мен мақсат дейді осы баптан мақсат немесе осы сөздермен мақсат ә, ол дейді ә, ораза ұстаушы адамға ә, бүкіл харам етілген ә, сөздерден ә, мұхаррам, және бүкіл харам етілген іс әрекеттерден тыйылу міндетті болып табылады дейді уәжіп болып табылады дейді Ле

бұл ә, алла тааланың ия аюхазиа әману ей иман келтіргендер сендерге де сендерден бұрынғыларға парыз етілгендей ораза парыз етілді сендер бәлкім тақуа боларсыңдар әй мин әиәттауа махаримаху яғни бұл сөздердің мағынасы дейді сендер Аллах тааланың харам еткен нәрселеріне қатысты аллаһтан қорқасыңдар қорқарсыңдар деген мағына дейді және аса жоғары аллаһ өзінің құлдарына ә, тамақ жеуді немесе сусын ішуді немесе әлдермен қосылуды ә, тыю арқылы оларды бір қыспаққа алуды немесе оларды бір қысуды қалаған жоқ дейді ләкин юриду ән селу әмраху бірақ аллах өзінің құлдарынан олар оның әмірін орындауын қалады дейді уаятажаннибу наахи және наахияху және, және оның тыйым салған нәрселерінен тыйылуды қалады дейді хатта якуну ассияму мадрасатан яғни не yani, үшін олардың ә, олар Аллахтың әмірлерін орындау және Аллахтың харам еткен нәрселерінен тыйылу үшін яғни yani, осы ай оларға харамнан ә, тыйылуды және әмірлерді орындаудың медресесі мектебі болу үшін және уәжіп нәрселерді міндетті етілген нәрселерді орындаудың бір мектебі болу үшін яғни yani осы рамазан айында жақ адам Аллахтың әмір еткен оразасын ұстаса тыйған тыйымдарынан тыйылса осы бір ай бойы ол өзін өзі тәрбиелейді аллахтың шариғатында аллаһқа бойынсынуда және рамазан аяқталған кезде оның нәтижесі не болу керек тақуалығының سونا <applause> شيخ سمين فإذا كان شهر كامل يمر بالإنسان وهو محافظ على دينه تارك للمحرم قائم بالواجب فإن ذلك سوف يغير من من مجري حياته أري يجير من وصعي ده өзінің дінін сақтап және бүкіл харам нәрселерді тастап және аллаһ әмір еткен уәжіп нәрселерді парыз нәрселерді орындап өткізетін болса дейді түгелімен міне су осы ай дейді оған ә, не алып келеді дейді осы айдан соң ол оның өмірінің ағымы аусат дейді қай жаққа қарай аусады, тақуалыққа қарай ауысады қай жаққа қарай ауысады яғни иманның күшеуіне күшеюіне қарай ауысады яғни ол жақсарады оның тақуалығы артып ол жақсарады. Міне сондықтан да аса жоғары аллах оразаның парыз етілуінің бұл не тақуалықтың артыруы артуы үшін деп, не істеді дейді баяндады дейдіяғни yani, al әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям егер сендердің біреулеріңнің ораза ұстаған күндерің болса онда ол ә, жаман сөз айтпасын және жаман сөз бұзықшылық істемесін яғни дейді бұл ол жаман сөз сөйле харам болған сөздерді сөйлемесін және харам болған Аллах харам еткен істерді істемесін деген бұйрықты білдіреді дейдіяғни Әнел әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи егер біреу оны сөксе дейді ә, яғни ә, оған ол туралы ғайбат айтса немесе оны балағаттаса немесе онымен ә, төбелесуге ұрысуға кіріссе ол мен ораза ұстап жатырмын деп айтсын дейді не үшін Хатта <мұдафағаті> яғни өзінің жанынан яғни өзінен ол әлсіз оған қарсылық көрсетуге әлсіз деп ойлап қалмауын сол әлсіз екендігін өзінен не істеу үшін тойтару үшін ондай ойды өзінен тойтару үшін яғни ол сол осыниң, жатқан, немісе, оны сөгіп жатқан боқтап жатқан немесе онымен төбелесуге кірісейін деп жатқан адамға осы сөзімен мен саған жауап беруге әлсіз емеспін бірақ мені бұдан ораза ұстағаным тыйып тұр деп оған ә, не істейді түсіндіреді яғни ла, ла, yani, ол дейді осы сөздермен мен ораза ұстап тұрмын деген сөздермен дейді оған жи сөккен адамды егер мен оразам болмағанда мен саған тура сен маған істеген нәрсені істейтін едім дейді немесе сен маған айтқан нәрсені мен саған қайтарып айтатын едім Әрі осынысымен ол, ол мен ораза ұстап жатырым, деп айтқан сөзімен ол ұлы болып қала береді дейді яғни жоғары болып қала береді дейді яғни кішіреймейді дейді бағанағы оны сөгіп жатқан адамның көзінше оның абырой мәртебесі түспейді бірақ ол аллаһқа құлшылық ретінде не істеп жатыр кішірейіп жатыр кішірейіп жатыр өзін кішірейтіп жатыр не себептен әлгі өзін сөккен адамның қорққандықтан емес аллаһтан қорққандықтан. аллаһқа құлшылық ретінде وزنم نابس وزن كشريت بجعتر. وطاعة لله. أربو الله تعالى بوني مونسموشلط، يعني مونس جسب كشريط بجعتر. كذلك قال النبي، وكذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور، يعني القول المحرم، فالعمل به، أي أي بالمحرم، والجهل كما في لفظ الآخر، әрі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям тағы бір хадисте кім егер өтірік өтір айтуды қоймаса тастамаса дейді яғни оразада ораза ұстап жатыр яғни харам Аллах харам еткен сөздерді қоймаса яғни <у> hmm. <sympathis> yani, осы харам нәрселерді істеуді қоймаса және кейбір риаяттарда әл жәһля деп айтқан дейді надандықты бұл жерде надандық дегенде адамдарға не адамдарға дұшпандық көрсету адамдарға бір жауыздық көрсетуді немесе адамдарға бір жаман мінез көрсетуді тоқтатпаса дейді Аллахтың оның тамақты және сусынды ішіп жеуді тастауында ешқандай қажеті жоқ дейді яғниөйткені не үшін қажеті жоқ аллах оған қажетсіз қажетсіз оның ә, тамақпен пен сусынды тастауына өйткені ә, аса жоғары аллах дейді бұл оразаны ең маңызды нәрсе үшін парыз етті дейді ал ол да болса дейді. ал ол да болса харам етілген нәрселерді харам деген үкімі бар нәрселерді тастау үшін дейді уқияму бл уәжба және уәжіптерді орындау үшін дейді муафиқ дейді шейх өзінің соңында келесі бапты имам ан дейді. яғни бұл бап оразаға байланысты кейбір мәселелерге байланысты бап деп аталған және осы баптағы алғашқы хадис біз бүгін оқитын және танысатын және оның түсіндірмесіне тоқтайтын бұл ан әби хурайрата радиаллаху анху ани наби саллаллаху алейхи уассалам қала иза насия ахадукум фа акала ау шариба фалиютимма саумаху фа иннама атамахуллаху ва сақаху муттафақун алейх осы баптағы алғашқы хадис оны да абу хурайра разиаллаху анху алла разы болсын келтірген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалм егер сендердің біреуің ұмытып ұмытшақтықпен тамақ жеп қойса немесе су ішіп қойса сусын ішіп қойса онда ол өзінің оразасын ә, соңына дейін жеткісін, яғни толық етсін яғни ұстасын сол күнінде ішіп қойған болса ә, немесе жеп қойған болса ұмытшақтықпен өзінің оразасын толық етсін яғни соңына дейін жеткізсін өйткені оны Аллах тамақтандырды және Аллах сусындандырды дейді бұл хадисті де ә, бұхари мен муслим ә, өздерінің сахих жинақтарында келтірілген дейді осы хадистің шарқында шейх ибн усаймин аллаһ оны рахымына бөлесін Қалал муәліфі, рахимаху Аллаху таалі, бәбін фі мәсәлі меніс сауым. Имам Аннауави, әне өз кітәбтің құрар ұстырушісі, бұл тарауды, бұл бақты, оразаға байланысты, кейбір мәсілер деп атады деді. Яңи мәсәлі мұтанавиатан, мұтафарриқатан, яңи бұл бақты деді әр түрлі түрлі салаларға қатысты оразамен байланысты мәселелер қарастырылған so және солардың ішінде егер адам ұмытшақтықпен ораза ұстап жатқан кезде тамақ жеп қойса немесе сусын ішіп қойса Оның ғуразасы бұзладыма, бұзылмайдыма деген мәселе. Вәл жауабу, Хуа фі қаулин Наби, салаллаху алейху ассалам, Фі ма рауаху аанху, Абу Хурайра, радияллаху аанху, қала, мән насия ва хуа саимун, фа акала ау шариба, фәл ютиммі саума ху, фа ва сақа ху. Және бұның жауабы дейді, Ә. абу хурайра разиаллаху анху пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уасалам жеткізген келесі сөздерде дейді кім ораза ұстаған күйінде шақтықпен жеп қойса немесе әлде нәрсе сусында ішіп қойса ол өзінің оразасын соңына дейін жеткізсін сол күндегі өйткені оны аллах тамақтандырды және сусындандырды дейді ал егер сен ұмытшақтықпен жеп қойған болсаң және ішіп қойған болсаң тіпті егер тойып тамақ жеген болсаң да шақтықпен, және тойып сусынға шөліңді қанғанша су ішкен болсаң да бірақ осы орайда сен ұмытқан болсаң та инна сау кәмел. онда сенің оразаң ұстап жатқан оразаң бұзылмады дейді ода ешқандай кемістік жоқ дейді. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи оразасын соңына дейін жеткізсін яғни аяқтасын толық етсін деп айтты ла Міне осы сөздерде дейді оны Аллах тамақтандырды және сусындандырды деген сөздерде ұмытшақтықпен белгілі бір істі істеп қойған адамның іс әрекеті оған не істемейді оған оған телінбейді әне оған жатқызылмайды ол аллахқа жатқызылады тура сол сияқты ұйықтап жатқан адамда егер ұйқысында өзі білмей бір нәрсені істесе оның іс әрекеті оған телінбейді яғни ол үшін ол сұралмайды оған ол не болмайды күнә болмайды ол оған жатқызылмайды ол іс әрекет аллах ол онымен сол іс әрекеттің болуын қалады және істеді. Бұны аса жоғары аллах кә үңгіріндегі болған кісілер туралы яғни біз оларды оң жаққа және сол жаққа не дейді бұрып бұрдық дейді бұрып тұрдық дейді яғни аударып тұрдық ал осы жерде яғни жаңағы үңгірдің ішіндегі жігіттер өздері аударылды ғой ұйықтап жатып өздері аударылды сондықтан да аударылып жатқан ұйықтап жатқан адамның өзі дейді бірақ сол ұйықтап жатқан адамдардың осы аударылуында мақсат болмағандықтан яғни олар осыны мақсатпен істемегендіктен өздерінің қалауымен істемегендіктен ұйықтап жатып білмей істеп жатқандықтан а, аса жоғары аллах бұл іс әрекетті оларға емес өзіне теліп дейдіян өзіне жатқызды дейді тура сол сияқты ұмытшақтықпен ішіп жеп қойған адам оның яғни оразасы оразасы бұзылмайды дейді. дейдіси өйткені ол дейді ішіп сусын ішті және жеп қойды не әдеттегідей деп ойлады Нақулу саумука сахихун біз оған сенің оразаң дұрыс деп айтамыз дейді яғни бұзылмады да деп айтамыз дейді. тура сол сияқты ол білмейтін болса да мысалы оразаның үкімін білмейді немесе ораза басталып кеткенін білмейді ға, сол сияқты бұл жерде қазір шейх хусаймен осының мәселелерін келтіреді яғни мысалдарын келтіреді мысалы ол дейді егер хиджама жасатса дейді қаналдырса дейді әрі осы орайда білмесе дейді оның хиджамасы не оразаны бұзатындығын білмесе дейді онда бұл ораза бұзылмайды дейді мысалы дейді ол тамақ жеп қояды дейді қандай оймен әлі таң шыққан жоқ деп таң атқан жоқ деп ол тамақ жейді дейді яғни фаджр намазының уақыты ауыз бекітетін уақыт болды деп ойламайды дейді әлі уақыт бар дейді тамақ жейді дейді Сонма, аннаху бірақ оған кейін ә, не болады белгілі болады айқын болады күн шығып көтк... ә, таң атып кеткендігі таң атқандығы айқын болған кезде ол ә, не істейді оның оразасы дұрыс болады яғни бұзылмайды дейді өйткені ол оны білмей істейді дейді Và, مثлі, ән ек -көлі, ядунма, Мүм, дейді мысалы тағы да бір мысал егер адам күн батты деп ауыз ашатын уақыт болды деп тамақты жеп қойса немесе аузын ашып жіберсе бірақ сол күні күн бұлт болған болса немесе басқа себептер болған болса бірақ ол ауыз ашып жібергеннен кейін күн әлі батпағаны оған айқын болатын болса бұл жағдайда да оның оразасы бұзылмайды дейді бұл бізге аллаһтың ұлы нығметтерінің бірі және біздің дініміз осындай бір аллаһтың мейірімділік діні екендігі бізге көрінеді және біздің дініміз бұл ә, не жеңіл дін аллах тағала өзінің құлдарына жеңілдікті қалап түсірген дін екендігін бұл көрсетеді

бұл дейді осындай мәселе пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалямның тірі кезінде де орын алған болатын дейді бірде адамдар ораза ұстап жатқан күйінде осындай бұлтты күнде олар оразаны ерте ауыздарын ерте ашып қойды дейді өйткені күн батты деп ойлады дейді содан кейін ә, күн шықты дейді яғни бұлттар кетіп күннің беті ашылды дейді бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи оларға оразаны не ә, қазасын өтеуді бұйырмады дейді яғни олардың оразасы жарамды деп санады дейді. лә яду өйткені олар білмеді дейдіу дуөйткені олар бұны қасақана істеген жоқ дейді арнайы оразаны бұзу үшін білместікпен істеді дейді Ләки, ләкин, инсану алейхи тарку бірақ бұл жерде бір шарт егер адам жақтықпен, немесе білместікпен ішіп жеп жатса сусын ішіп жатса немесе тамақ жеп жатса және оған әлі оразаның ә, уақыты кетпегендікі немесе оған басқа да жағдай айқын болса білім жетсе яғни немесе есіне түссе ол бірден не істеу керек дейді тамақ жеуді тоқтату керек дейді тіпті егер оның аузында

мысалы дейді тура сол сияқты дейді егер ол білмей жатқан болса дейді содан кейін оған хабар жетсе дейді ол ораза ен аузын бекітудің уәжіп екендігі туралы оған хабар жетсе дейді немесе уақыты кірді деген мысалы ол мысалы бір адамды көрсеңіз ол тамақ жеп отқан болса және месе, сусын ішіп отқан болса сен одан қазір ораза ғой сен ораза ұстаушысың ғой неменеге жеп отырсың деп сұрасаңол саған күн батып қойды ғой деп айтады дейді ал жанындағы кісі оған жоқ күн әлі батпады өлейхи, ән, еті, сонда әлгі адамға не істеу керек ішіп жатқан адамға бірден ішіп жеуді тоқтатып оразасын жалғастыру керек дейді дейді өйткені үзір яғни білместік деген үзір немесе ұмытты деген үзір одан не істеді дейді алып тасталды дейді немесе одан кетті дейді ал егер бізге біреу сұраса дейді егер мен ораза ұстап жатқан адамның тамақ жеп жатқанын көрсем дейді және ол ә, ұмытып, ұмытып ұмытып тамақ жеп жатқанын білсем дейді мен оған осыны есіне салуым уәжіп па оны ескертуім уәжіп па оған дейді Қулна, Нағам, ән иә дейді бұндай жағдайда біз оған иә сен оны ескертуің керек есіне салуың керек өйткені ол сенің бауырың дейді және егер ол ол не ода үзір ұмытшақтықпен дейді ал сен білесің ғой дейді ода өзір болғанмен сен білесің дейді ол ұмытып жатқан, дейді сондықтан саған уәжіп болады оған ескерту дейді оның есіне салу дейді сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи намазда егер мен әлдебір нәрсені намазда ұмытсам оны менің есіме салыңдарәрі ол егер ұмытса адамдар оның есіне салуды несеттейді, пюрді дейді. Қазайлық айдан: "Иза ра айта саиман яккулу ва яшрабу насиян фазыкируху". Ораза сол сияқты, сен де егер ораза ұстап жатқан адам ұмытшақтықпен жеп ішіп атқанын көрсең, онда оның есіне ораза ұстап жатқанын сал дейді. "Кама лау ра айта инсана мунхарифан қиблати" тура сол сияқты мысалы дейді егер сен белгілі бір адамның қыбыладан басқа жаққа ауытқып басқа жаққа бұрылып соны қыбыла деп ойлап білместікпен иә сол жақ қыбыла жақ деп ойлап намаз оқып жатқан болса саған уәжіп болады дейді міндетті болады дейді сол адамға

осындай жағдай болып қалса сенің бауырың ә, бір рұқсат етілмеген нәрсеге түсіп қалғанын көріп жатсаң шақтықпен, немесе білместікпен онда саған оның есіне салу уәжіп болады дейді өйткені ұмытшақтықпен және қателік өте көп тарайды дейді яғни адамдардың арасында қателік ұмытшақтық дейді көп болып тұрады дейді әрі сөзіміздің соңында асаллаллаху әлә мұхаммад уа әла алихи уа асхабихи ажнаин дейміз саляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатух